Ашуланшақ адамның бауыры ауырады. Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен Керек арнасы. Дәрігердің көп уайымдамаңыз, ашуланбаңыз деген кеңесін естімеген адам жоқ шығар. Бұлай дегенде дәрігердің жүйкеге салмақ түсірмеу жайлы айтатынын бәріміз білеміз. Әйткенмен бұл кеңестің астарын ұға бермейміз. Негізінде өз денсаулығына мән беріп, ауырғаннан гөрі аурудың алдын алғанды жөн көретін жандар ең алдымен жүйке жүйесіне салмақ түсірмеуге тырысады екен. Себебі орынсыз ашулану, себепсіз уайымдау адамның ағзасының ішкі мүшелерін зақымдайтын көрінеді. Мәселен, мамандар көп ашуланатын адамның бауыры ауыратынын анықтапты. Видео басталмай тұрып сіздерге айтатын жаңалығымыз бар. Сіздерге пайдалы кеңестерімен бөлісетін керемет арнаны ұсынбақпыз. Егер денсаулық жайлы кеңестер, дәрілік шөптермен емделу, медициналық және үй жағдайында аурудың алдын алып емделу тақырыптары сізді қызықтырса, онда денсаулық үшін арнасына тіркеліп қойыңыздар. Бұл арнаға сілтемені төменде қалдырамыз. Сілтемеге өтіп, Керек арнасынан келдім деп жаза кетіңіздер. Ал қорқақтардың көбіне бүйрегі ауыратынын дәлелденген деп жазады. Үнемі мұңға батып жүретін адамның тоқ шегі тез сыр беретін болып шықты. Уайымшылдардың ең алдымен жүрегі ауыратынын бәрімізге белгілі. Мамандар жұмыс уақытында барынша сабырлы болу керек дейді. Себебі аз ғана уақытта көп жұмысқа үлгеруге тырысу, асығу, ойлану, тағатсыздану жүйкеге салмақ түсіреді. Ал ол өз кезегінде ағзаны іштен тоздыра бастайды. 18-35 жас аралығында оған ешкім мән бермейді. Себебі бұл кезде адамның энергиясы мол, жастық жалын мен қуат, әлсіреу мен шаршауды жеңіп кетеді. Ал 40-тан асқан соң қан қысымы көтеріліп, жүрегі шаншып, бүйрегі сыздап бас ауыратындар. Көзі талып шаршайтындар аурудың қайдан бастау алғанын білмейді. Мұндайда кімде болса, ауырған ағзасын ғана емдетеді, яғни оған қарсы дәрі қабылдайды. Негізінде жүйкені тыныштандырып, жаныңызды демалдыруға жететін ем жоқ. Сондықтан уайымдамаңыздар және ашуланбаңыз. Ашуланшақтарға арналған 6 кеңес. Ең алдымен ашу мен ыза ақмақтың белгісі. Сондықтан ашуланған адамға дауыс көтерудің орнына өзіңіз бір мезгіл дамыл табыңыз. Ренжісіп, оны да өзіңізді де қинамаңыз. Өткен істі қайта қалпына келтіре алмайтындықтан, оның болашақта қайталанбауы үшін әрекет жасаңыз. Айтылмаған сөзге сен өзің қожасың, ал айтылған сөзге сен өзің құлсың деп айтқандай, қандай жағдай болмасын, іште бүгіліп, келіп тұрған сөздерді айтпай, сабыр сақтаған жөн. Ашумен айтылған ауыр сөздер уақыт өтіп, ұмытылып кетеді. Бір сәттік сабырсыздықтан сақтанып, оның сан жылдық салдармен күресуінің қажеті жоқ. Сізді қанша жерден ашуландырып тұрса да, ол адамға ештеңе айтпастан, көзіне тіке қарап кетіп қалыңыз. Бұл әрекетіңіз оны ойландыруы мүмкін. Бұл қадамыңызбен сіз оның қателігін бір сәт сезіндіресіз. Айыпты адамның алдында абыройыңыз арта түседі. Осыны есте сақтаңыз. Барлығы ашумен емес, кешірген адамның кейпімен риясыз көңілмен жасалынуы керек. Ашуланған адамға қарымта қайтармаңыз. Оған сіз ұтыласыз. Мұндайда міз бақпай шыдамдылық танытып отырыңыз. Өзіңізді қоярға жер таппай, бойыңыздағы теріс әрекетті сыртқа оған шығарып жүрмеңіз. Ондай жағдайда жаныңызға жақын адамыңызбен сөйлесіңіз. Сырласып, сырыңызды ақтарыңыз. 5. Өзіңізге іштей тоқта деп айтып, оны әдетке айналдырыңыз. Өмірде кешірілмейтін күнә мен кінә жоқ. Кімнің қателескені, кімнің қателеспегенін, жасағанын ажыратып айыратын сіз емес. Әркім өзінің амалына қарап жауап беретіні белгілі. Соңғысы, ашуландырып адамды ренжітіп алғыңыз келмесе, оның телефон қоңырауларына біраз уақытқа дейін жауап бермеңіз. Өзіңізге өзіңіз келуінің тағы бір жолы жеке қалып әуен тыңдау, немесе серуендеу. Өз ашуыңызды бассаңыз, жүрегіңіз нұрға толады. Бір кісі Салман фарисиға келіп былай дейді: «Әй Алланың құлы, маған насихат айт». Сонда Салман фариси: «Ашуланба» дегенде әлгі кісі: «Ашуланбау қолымнан келмейді» дейді. Олай болса, ашуланған кезіңде тілің мен қолыңа ие бол деген екен. Өйткені қысқа сәттегі ашу пендені өмір бойы өкіндіретін іске жетелейді. Адам ашуланғанда ашуын басу оған парыз болады. Ал бұл парызды орындау үшін пенденің білімі болуы қажет. Білімі болуы керек дегеніміз мыналар:
Aşuda basu jaylı ayat pen hadislerdi bilu, nemese esine aluu kajet. Birde Umar radiyallahu anhu, bir kisige aşulanıp dure soğudu buyuradı. Sonda ol Umar'a, Kur'an'nın mına ayatını okuydu. Keşir, jaksılıkka şağır, jene nadandarga mən berme. Ağraf süresi 199 ayatı. Umar radiyallahu anhu bu ayat jaylı terim oyga salınıp, ahırında ol adamdı keşir edi. Jene bir de Umar ibn Abdulaziz bir adamın jazalanu üçün buyruk beredi. Sosun ol adam Kur'an'dağı aşuların tıygandar, Ali İmran süresi 134 ayatını okuydu. Umar ardınşa älgini bosatkan ekin. Allah Tağala Kur'an kerimde tahvalarda sipattağanda, olardın mına üç sipatını aytadı. Allah Tağala iyge istegenderdi onatadı. Olar keg aluğa küş jete tura, aşu ozasın basa alatındar, kastandık etken adamdardı keşire alatındar. Ali İmran süresi 133 ayatı. Allah'ın jazalauınan korku gerek. Allah barlık nerseni körüp bilip tur. O'nun kudreti barşa jaratılıstan üstem. Eğer men bir adamga aşulanıp, oğan küş körsetsem, ahirette Allah da mağan kaharlanıp, jazalauı katıl boluğu mümkün. Aşulu adam özine aqılmen toxtau salmasa, tür elpeti özgerip, arsıldağan itke, januarga oksaytındığı oylau kerek. Al merimdi, keşirimdi, aşulanbaytın adamın paygambarga, äulelerge, ğalımdarga oksaytındığın oylap, aşulanganda özün osılayşa toxtatuğu kajet. Aşulu adamga şaytan bılay dedikin. Eğer sen aşuğundı bassan, senin əlsiz tömen ekendigin bayqalıp, el içinde qor bolasın. Bəri seni sorlu dep sanaydı dep azgıradı. Alayda dünyada qor boludan emes, ahirette Allah'nın musulmandardın altında qor boludan qorqu kerek. Ahirette bul günde əli jetpegender senin aqısın aladı. Şın qor bolu sol sätte bolmaq. Aşuğdı qaytarudun tağı bir jolı, aşulangan kezde adamın jağdayın özgertuwi. Mısalı, turup turganda bolsa oturu, al eger oturgan bolsa jatu, jene tağı basqalara. Allah elisi oğan Allah'nın iyiligi men selam bolsın, Abu Zar'a, ey Abu Zar, sen bul alemde kızıl adamdan da, qara adamdan da derejin joğarı emes. Tek amalın arkılı olardan joğarı bolalasın. Aşulanganında tık turgan bolsan otur. Oturgan bolsan jat dep, aşuды тыюдың жолы, тұрған болсаң отыр, отырған болсаң жат секілді орныңды өзгерту керектігін айтады. Шындығында, ашу оза адамның жүрегіндегі бір от іспетті. Адам ашуланғанда ісініп, көздері қызарып қорқынышты кейіпкен еді. Осындай кезде ашулы адам, асыл пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлем болсын өсиетін еске алып, егер тұрған болса отырсын, отырса дереу жатсын. Егер ашу бұдан да кетпесе, салқын сумен дәрет алсын, немесе жуынсын. Өйткені отты тек су ғана өшіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям, кімде кім ашуланса, сумен дәрет алсын. Өйткені ашу оттан деген. Келесі ашуланған кезде сабыр сақтап үндемеу. Тағы бірі ашуларын жұтқандарға және адамдарды кешірім етушілерге берілетін мол сауапты еске алу. Мұхтамар ибн Сүлеймен былай дейді: сіздерден алдыңғы қауымда өте бір ашушаң адам болған екен. Ол үш қағазға бір нәрсе жазып, үш кісіге береді. Бірінші адамға: мен ашуланғанымда бер. Екіншісіне: менің ашуым басылғанда бер дейді. Үшіншісіне: мына қағазға жазылғанда менің ашуым толық кеткенде бер деп үшеуіне таратып береді. Біраз уақыттан кейін қатты ашулана бастайды. Оған бірінші парақты береді. Birinci parakta, sen nege aşulanasın? Sen Kuday emessin goy. Allah bärin körüp tur. Sen Allah'dan asıp qayda barasın? Sen jay älsiz pendesin degen jazudu oqığandan keyin aşuı biraz basıladı. Sosun oğan ikinci kağazdı beredi. Ol parakta, jer betindegi barşağa merimdi bol. Barşa alemnin jaratuşısı Allah tağala da sağan merimdi bolsın degen doqıydı. Sosun aşuı толық басылғаннан кейін үшінші парақ беріледі. Онда адамдарды тек Алланың құқығына кемшілік жасағанда ғана жазала. Өйткені оларды осы ғана дұрыстайды деп жазылған екен. Бір хадисте Алланың құзырында ашуын басқан пендеден артық ешкім болмайды. Пенде өз ашуын басса,
Алла Тағала оның жүрегін нұрға толтырады делінген. Ашу адамның денесінде пайда болып, сосын оның сөзі мен әрекетіне көшеді. Ашуға берілу адамға тән нәрсе, бірақ ол әркез осы сезімін басып отыруы керек. Әрі ашудың оның сөзін, әрекетін баурап алуына мүмкіндік бермеу және басқаларға зиян тигізбеуге тырысуы тиіс. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді: "Біреуді жеңіп кететін адам күшті емес, ашу кезінде өзін ұстай алған адам күшті" дейді. Бухари мен Мүслімнен жеткен хадисте.